Ал бесіктен. Әтседе өмірдің фәлсафасын таразылаған ғұламалар жақсы адамның негізі о баста, әкесімен шешесінен қаланады деседі. Бұл сөзде шындық бар. Әтседе, бүгінгі тақырымызға түрткі болған бұл емес. Қоғамның тәрбие көзі мектепке дейінгі білім ошақтары туралы сөз етпекпіз. Сәлематсыздар ма? Қазір елімізде 8,5 мыңнан астам балабақша бар. Онда 730 мыңның үстінде бүлдіршін тәрбиеленіп жатыр. Тек бұның өзі жеткіліксіз екен. Кеңес одағы тарқап, абыр-сабыр болған ошақта балабақша ғимараттары ұстағанның қолында түстегеннің аузында кетіп жатты. О кезде бақша түгіл бас қайғы болды әрине. Енді әлеуметтік жағдайдың оңалуынан табиғи өсім байқалады. Түйткілді мәселенің шешудің де кезі келгендей. Елбасы биылғы нұрлы жол жолдауында алдағы 5 жылда балабақша тапшылығы түбегейлі шешімін табатын айтты. Ол үшін қазынадан қосымша 20 миллиард теңге бөлінеді. Қомақты қаражатқа қоса жергілікті әкімдіктерде ширақ қимылдау керек. Әлеуметтік экономикалық өсімі бар елді мекендерден сұраныс жоғары. Очередьте тұрған балалардың саны білесіздер, өте көп, 83502 бала қазір очередьтің саны. Сондықтан біздер 6800 балаға осы жазда орын берілді. Қалалық білім басқармасының мәліметіне жүгінсек, балабақша кезегі күніне 100-ден аса бүлдіршінмен толығады екен. Астанада туғаны бар, көшіп келіп жатқаны тағы да бар. Неге менің очередім жылжымайды? Ол жылжуға тиіс емес. Екіге толғаннан кейін сонда қарастырады. Жазда комплектование болғанда балаларға направление жолдаманың бәрін сол жақты тек жазда бір рет береді. Сосын кейін тағы да екінші рет балалардың балабақша ашылып, біздер внеплановая айтамыз ғой, комплектование. Сонда ғана балаларға тоже жолдама беріледі. Елордада бүгінде жұмыс істеп тұрған 156 мектепке дейінгі білім беру мекемесі бар. Олардың 81-і мемлекеттік. Жеке басшы балабақшаға 35-40 мың арасында барса да бармаса да төлейді. Гүлнар Сүлеева тете өсіп келе жатқан қос немересін мемлекеттік бақшаға беріп, бір жеңілдеген көптің бірі. Жекеменшік бақшаның сыйқын көреді. Оның ай сайынғы төлемі күшке түседі. Бұл жерде жас та бас балалар. Олардың күнделікті тәрбиесімен қатар, олардың тазалығына назар аудару керек, оларды үйрету керек, олардың ата-анасы сияқты оларға қамқор болу керек. Педагогиканы оқып келгенменен, ол практика тәжірибе жүзінде өте қиын. Кейбір балалардың балабақшаға келген кезде көңіл күйлері әртүрлі болып келеді. Сол үшін біз балаларды қуанту үшін, көңіл күйлерін көтеру үшін, қиын мінезді балаларды өзімізге қарай тарту үшін әртүрлі қызықты ойындар ұсынамыз. Есі кірулі шығылы балаға тәлім беру оңай шаруа емес. Кішкентайынан тұлға деп, баланың қалаған бұлжытпай орындайтын қазіргі ата-ана тәрбиесі тағы да бар. Сайып келгенде, бір үйдің еркесі бақшаға келгенде де ерке болып қала береді. Ал алдыңызда сонда 25-30 бала отыр. Әрқайсысының тілін тауып көріңіз енді. Қазіргі балалар осы құм терапия әдістері арқылы осы жазғы мезгіліндегі өз қиял сезімдерін арттыру үшін осындай нелер жұмыс жасап жүр. Өйткені мына жерде балалар өз ойын арқылы тілдер дамиды, ойлау қабілеттері дамиды. Бүгінгі педагогикада жолда қалып тұрған жоқ. Түрлі мінезді балалардың ой қиялын қажетті салаға бұрып, дамыту үшін әдіс тәсіл жеткілікті. Мәселен, мынау арт терапия, яғни өнермен емдеу деп аталады. Арт-терапия әдістері арқылы балалардың шығармашылық қабілеттерін дамыту үшін сонда эксперимент өткізгенбіз. Үш бағыт бойынша жұмыс жасадық. Құм терапия, саз-балшық терапия және музыка терапиядан жұмыс жасағанбыз. Басында кемтір балаларға жәрдемі бар деп енгізілген бұл әдіс қазір қарапайым бақшаларда да қолданылады. Балабақша деген алғашқы түсінік 19-шы ғасырдың басында Шотландияда пайда болыпты. Қазақ жерінде алғашқы бақша осыдан жарты ғасыр бұрын ашылды. Содан бері де маңыздылығын жоғалтқан емес. Педагогикалық тұсы бір бөлек, қазіргі қоғам үшін қаржылық жағы да маңызды. Бұл орайда үкімет балабақша тапшылығын түгелімен болмаса да жартылай шешудің бір жолын тапқандай. Жекеменшік балабақшаларға мемлекеттік тапсырыс беріледі. Көп балалар ала алмайды мемлекеттік балабақшаны. Сондықтан сіздер 23 000 төлей алатын болсаңдар, өзіңіздің үйіңіз қасыңызда жақын жекеменшік жаңағы
балабақшаны іздеп, тауып, со жерде мемлекеттік төлейтін болса ақысы, со жерге барып біліп, со жерге баланы беруіңізге болады, орын болса. Жұмыс тобына келген кезде ата-анаға осы мемлекеттік тапсырысы бар жекеменшік балабақшалардың тізімі беріледі. Мекен жайы көрсетілген және қанша орын берілгенін көрсетіліп тұрады. Ата-ана соны көріп, өзі таңдап алады. Демек, бұл бағдарламаның артықшылығы, жекеменшік бақшаға барған балаға мемлекет 15900 теңге көлемінде қаржы бөледі. Айлық төлемнің қалғанын ата-ана өз төлейді. Айта кететін бір жайт, ата-ана төлейтін қалған соманың өзі 23000-нан аспау тиіс екен. Мемлекеттік тапсырыспен биылдың өзінде 3000-нан астам бала бақшаға барыпты. Ол үшін жеткіншек бала бақша кезегінде тұруы керек және жас мөлшері 3-тен 6 жас аралығында болуы шарт. Бұл талаптарға сай келсеңіз, баланың туу туралы куәлігімен қалалық білім басқармасына жолықсаңыз болады. Олардың тамақтарында біздер тексереміз. Біздерде қазіргі таңда мына Астана қаласындағы 66 жекеменшік балабақшада біздің государственный заказ енгізілген. Сондықтан біздерге олар ғана прокуратура тексереді, біз тексереміз. Оларда да біздің қарамауымызда, сондықтан ата-аналарға қорықпай сол жерге барып, қарап, бізде ол жерде именно тоже госстандарт жүргізетіні біздер анықтаймыз. Астанадағы 156 балабақшаның ішінде ерекше біреуі бар. Зарыға қиналған ата-анаға үміт ұялатар. Балаға демеу болар, мекеме туралы айтып көрсетуді жөн санадық. Ол нөмірі 64-ші Асыл Бөбек бақшасы. Атында ерекшелендірген ештеңе жоқ, тек еңбегі өлшеусіз. Мүмкіндігі шектеулі деуге ауыз бармайды. Бұл сал балаларды тәрбиелейтін жер. 250 жеткіншекке шақталған мекеме қазір толық. Таңғы 7:30-нан кешкі 7:30-ға дейін балалар осында 49 маманның қарауында. Бұл балалар ерекше балалар, бірақ та балалардың жан дүниесі басқа балалармен бірдей. Олар жақсы көруді біледі, олар қуануды біледі. Назира Айтқұлованың мұнда келгеніне жарты жылдың жүзі. Бұған дейін орта мектепте дене шынықтыру пәнінің мұғалімі болған маман осындай мекеме барын естіп арнайы келеді. Жастар аса көп емес. Менің жасымда тағы бір мұғалім бар. Негізі сол орта жастағы маман осында қажет деп ойлаймын. Жастар келеді, бірақ та оларға өте қиын. Түсінуге де. Себебі кейбірлердің балалары жоқ, өз балалары, немерелері жоқ. Бізде немере де бар, балалар да бар. Басқа балалар сияқты қуансын, өмірге құлшынсын деп. Сол мақсатпен біз осында істеп жатырмыз. Бір айта кететіні, бақша балалар үшін тегін. Ал мұндағы мамандардың жалақысы өзгелерден аса көп те емес. Бақшаға жеткіншектер арнайы жолдамамен келеді. Дені сал, аяққа да тұра алмайды. Бұл тренажер Гроса деп аталады. Бұл тренажермен баланы тік жүргізуді үйренуге болады, аяққа салмақ түсуді бала өзі сезіну керек. Тік тұрғызамыз, содан кейін бала аяққа салмақ түседі ғой, сол арқылы өзінің салмағын сезінеді. Әр маман күніне 40 минуттан осылай жеке-жеке әр баламен жұмыс істейді, өйткені көмек бәріне бірдей керек. Бұл бала өз еркімен жүре алмайды, ол бізге келген кезде отыруды да әлі білмей тұғын. Енді отырады қазір, төрт тағандап өз еңбектейді. Енді келесі этапқа өтеміз, ол тіземен жүру. Тіземен тек әлі көмекпен жүреді. Бізде көбікті итеріп артынан. Жұмыстың қиындығынан бұл жерде маман тапшылығы бар. Бұл бақшаға ғана емес, басқасына да мамандар аса тұрақтай қоймайды екен. Тифла, сурды переводчик деген өте аз сондай специалистер, біздер оны оларды қуана-қуана алып, Астана қаласында сондай дайындайтын бізде оқу, жоғары оқу білім жоқ. Бір жаратқанның амалы шар, бір өкініштісі бала санының артуымен кемтар балалардың да қатар жиелеп барады. Адам тек азынаулақ жәрдем ғана бола алады. Биыл жыл соңына дейін елордада тағы да 15 балабақша пайдалануға берілу керек. Құрылысы жүріп жатыр қазір. Бұл дегеніміз тағы да 3000-ға жеткіншек бақша табалдырығын аттайды деген сөз. Келесі жүздескенше сау болыңыздар.